оралда мал сою орындарының бірінде газ баллоны жарылып он адам зардап шекті оқиға базар аумағында қойдың басын үйтуге дайындалған жерде болған зардап шеккендердің екеуі кәмелетке толмаған бала қазір олар облыстық көпбейінді балалар ауруханасында ем алып жатыр денсаулық сақтау басқармасы баспасөз қызметінің мәліметінше қатты күйік шалған бір ер адам жан сақтау бөлімінде ал төрт азамат травматология бөлімшесінде жатыр он адамның тағы біреуіне амбулаториялық ем тағайындалып үйіне жіберілсе екі адам дәрігер көмегінен бас тартқан төтенше жағдайлар департаментінің мамандары оқиғаның жай жапсары мен себеп салдарын анықтап жатыр